Жалғыз қалғанда күнә жасаудың зардабы. Сауban радиаллаһу анху жеткізген хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи салам былай деді: «Ла аъламанна ақуаман мин уммати яътуна йаумал қиямати бихасанатин амсали джибали тихамата бидан фаяджалуха аллаһу азза ва джалла хабаан манфура». Қала Сауban: «Я расулаллах, сифхум лана, جلهم لنا أن لا نكون منهم ونحن لا نعلم. قال: أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها». Мен үмбетімнен қияметте тихама тау сияқты ұлы жақсылықтармен, яғни сауаптармен келетін адамдарды білемін. Алайда Аллах тағала олардың сауаптарының барлығын шаң-тозаңға айналдырады. Сонда Сауban: «Уа Аллахтың елшісі, біз білмеген күйде олардан болып қалмауымыз үшін бізге олардың кім екендерін және олардың сипаттары мен белгілерін баяндап берсеңіз» деп сұрайды. Сонда Аллах елшісі оған: «Расында олар сендердің діндегі бауырларың, әрі іштеріңнен шыққан руб тайпаластарың. Сондай-ақ олар сендер сияқты түнде тұрып намаз оқитындар. Бірақ та олар жалғыз қалғанда Аллах харам еткен істерді, яғни күнәларды жасайтындар» деп жауап береді. Ибн Маджада жеткен хадис, бұл хадисті имам Албани рахимахуллах сахих деп бағалаған.